Бейбіт атом энергетиканы дамытумен шектелмейді. Оған қоса медицина мен техникалық ғылымдарды тереңірек зерттеуге мүмкіндік береді. Парниктік газ шығындыларын азайтып, төмен көміртекті энергияға өшуге әсер етеді. Референдум алдында өткен дөңгелек үстелге қатысқан сала мамандары осылай дейді. Қазір экономикалық тұрғыдан өсуге ұмтылған мемлекеттер бейбіт атомның әлеуетін белсенді пайдаланады. Атом энергетикасына көшу көмір мен мұнайға деген тәуелділікті азайтады. Мұндай отын түрлерінің көмір қышқыл газы шығындыларының негізгі көзі екені белгілі. Ал атом энергиясы қауіпсіз, тұрақты және кепілдендірілген энергиямен қамтамасыз ете алады. Энергетиканың түрлері бір-бірін толықтырып отырады. Жаңартылатын энергия көздерінің де маңызы зор. Бірақ атом электростанциясындағыдай қуат бере алмайды. Бірі күнге, бірі желге тәуелді. Оны әлі де дамыта түсу керек деп есептеймін. Атом энергетикасы болса, электр қуатын өндірудің ең тиімді жолы саналады. Ол экономикалық жағынан үнемді, әрі экологияға зиян аз.